Алматыда көңілді тапқырлар клубының командалар арасында ширек финалдық сайыс өтті. Командалар жекпе-жек форматында түрлі тақырыпта әзіл айтып, шағын көріністермен көрерменді күлкіге қарық қылды. Бұл маусымдық ойынға еліміздің әр өңірінен 40-тан астам командаға түсуге ниет білдіріпті, бірақ соның 16-сы ғана іріктеліп жартылай финал үшін өзара бәсекеге түсті. Арасында Павлодар, Қарағанды, Шымкент, Тараз қалаларынан келген топтар бар. Одан кейін 8 команда жартылай финалдық сайысқа барады. Жартылай финалдық сайыста да жекпе-жек форматында өткіземіз. Ол жерде тікелей 4 команда финалдық сайыстарға жолдама алады. Сосын қазылар алқасының шешімімен бір команданы добормен аламыз, яғни өзіміз. Сөйтемізде ғана финалдық кезең бізде 5 командамен дәстүрлі түрде өтеді. Яғни сәлемдесу, үй тапсырмасы, жамбату секілді конкурстарды қосамыз. Өнермен озық шыққан 8 команда жартылай финалға өтеді. Финалдық бәсеке қарашаның ортасына жоспарланыпты. Тақырыптары еркін, бірақ ойынның кестесімен тұспа-тұс келіп жататын оқиғалар қамтылады. Іс-шараның өтуіне қалалық жастар саясаты басқармасы қолдау көрсеткен.